Адамс дейтін ақ қаралы бас кейіпкермен таныстырады. Wednesday мектеп дәлізімен келе жатқанда, бәрі оған тесіліп бір түрлі қарап тұрады. Ол Паксли дейтін інісінің сөресін ашып алса, кітаптардың орнына өзі тұрғаны қалай кетті? Содан Wednesday жынданып, одан кім саған тиісті деп сұрай бергені сол еді. Кейіпкердің бойынан көріпкелдік қасиеті оған бұзақылардың түрін тоқылдап қояды. Соларды іздеп Wednesday екі қап пирамида қолына ұстап, бұзақылар жүзіп жүрген бассейнге шашып жібереді. Олар кімді және қай жерден тістеу керек екенін білгендей, Wednesday фильмін бір еркекке азайтады. Онысына риза болмаған мектеп директоры мектеп табалдырғанда тұрып, Wednesdayдің желкесінен ұстап алып, көтенінен бір теуіп мектептен ұшырып жібереді. Әрі қарай Wednesday жанұясымен көліктерінде отырып, қайда бара жатқан жайлы әңгіме қозғалады. Ол Nevermore деп аталады. Кезінде Wednesdayдің әкесі Гомес және шешесі Мартиша Nevermore'дың түлектері болған екен. Жастық шақтарында екеуі сол жақта танысып, магнит өрістерінде сол жақта туралаған. Қазір байқап отырғанымызда екеуінің арасындағы жабысқақ махаббаттың беріктілігі соншалық, жер мен айдың бір-бірінен ажырамастай тартылыс күшіне ие. Ал Nevermore'дың өзіне келетін болсақ, бұл аймақ тура Хогвартсқа ұқсайтын, бірақ сиқыршылардың орнына түрлі шатырдан тайған, қоғамнан аласталған жас өспірімдер оқитын мектеп, интернат, колледж, универ. Wednesday ол жақта оқығысы келмейтінін айтады. Бірақ Мартиша көп сөйлеме, барасың дегенге келтіреді. Сол уақытта орман жақта бір кісі қатын бала шағасына ми ашып, шамалы үйден оқшауланайын деді ма, білмеймін, әйтеуір таза ауа жұтып орман жақта отырады. Бірақ белгісіз бір құбыжық оның демалысын бұзып, ормандан гөрі о дүниеде демалған дұрыс дегендей аталмыш жерден орын тауып береді. Кейіннен Адамс отбасы Nevermore'ға келеді. Бұл жақта біз Лариса Уимс дейтін Nevermore'дың директорымен таныс боламыз. Ол жылу қабақ танытып, Wednesdayдің Офелия Холлдан орын дайындап қойғанын айтады. Кезінде Лариса мен Мартиша сол жерде бір-бірімен көрші болған екен. Сонымен қатар директор Wednesdayге Джерикода орналасқан психологтың сеансын жазып береді. Артынша Wednesdayді тұратын жеріне апарады. Ол жерден Энит есімді оқушы атып шығып, Wednesdayді құшағына алады. Аха, құшағына кірейін деп тұрған Wednesdayде жоқ. Өйткені Энит жарқырап жайнап жүргенді қалайды. Ал Wednesday керісінше қара түнекке кіріп, мүрделерді тіміскілеп, табыттарға төсек салып жататын қыз. Танысып біткен соң Энит Wednesdayді жетектеп, Nevermore'ды аралатып, оған біраз тегін гид болады. Сөйтіп біз Nevermore'дың 1761 жылы аласталған қауым үшін құрылғанын біліп аламыз. Әрі қарай бұл жерді мекендейтін оқушылардың түрлерімен таныса бастаймыз. Мыналар вампирлер, мыналар қасқырлар, ал мыналар сиреналар деп аталатын ғажайыптар. Сиреналардың ерекшелігі олар ән айту арқылы барып кел, шай қойып кел, анау-мынау жұмсауларға оп-оңай көнетіндей адамдардың ойын азғыра алады. Олардың альфатшы Бианка есімді оқушы, және тағы бір қауым гаргондар. Олардың ішінен Аяксты белгілейміз. Бұның қасында тұрсаң бас киім шешпесе екен деп тілеңдер. Ал Энит қайсына жатады дейтіндерің болса, ол қасқырлар тобырына кіретін құбыжық мадам. Wednesday ата-аналармен қоштасады. Мартиша оған видео қоңырау арқылы байланысқа шығу мақсатында магиялық шарды қолына ұстатады. Онымен қоса обсидиан бойтұмарын қалдырады. Солай Мартишада қалдыратын нәрсе қалмайды. Сондықтан Гомес қызына қарауыл ретінде затты тастап кетеді. Бұл бәленің пайдасы Wednesday үшін өте зор болып табылады. Алда әлі көресіңдер. Орман ішінде шерифтер әлгі туристің денесін тауып, оны шұқылап жатады. Галпин оның Nevermore құбыжықтарымен байланысты екенін түсініп қояды. Бірақ оған дәлелге не, Сондықтан ол жоғарыда отырған көкелердің қазмыр сұрақтарынан аулақ болу үшін бұны аю жеп тастаған деп кінәсіз аңды жазаға тартып, ештеңені ушықтырмай істі жаба салуды көздейді. Wednesday өзге түстерді жақтырмайтын болғандықтан бөлменің терезесін екіге бөліп өзі жататын жағын қалыпқа келтіреді. Оның әрекеті Энитқа ұнамай, екеуі біраз ырылдасып алады. Сол уақытта бөлмеге Торнхилл атты ботаник апай кіріп келеді. Ол Wednesdayдің ас үстіне түсіп барынша жәдігүйленеді. Артынша ол Wednesdayдің қара түсті ұнататынын біліп, жарты жолда көмірдің үстіне домалатып алып келгендей оған қара гүл сыйлайды. Ертесіне Wednesday қылышпен сайыс үйірмесіне тап болады. Бұл жерде ол Бианкамен ырылдасып қалады да жекпе-жекке бас сауытпен шығады. Артынша хардкор сүйетін Wednesdayдің сұрауы бойынша екеуі жалаңбас сайысады. Нәтижесінде Wednesday таяқ жеп қалады. Әрі қарай мед бөлмеде отырып, Wednesday Роуэн дейтін үндемеспен танысады. Wednesday сол жақтан шығып келе жатқанда басына мүсін құлап кетеді. Соңғы сәтте оны Ксавье құтқарып алады. Қыз оянған соң одан не үшін құтқарғанын сұрайды. Сонда Ксавье балалық шақта қарызын қайтарғанын айтады. Ол қандай қарыз дейтін болсаңдар, екеуі бұдан да шегол кезінде тығылыспақ ойнап жүреді. Ксавье Wednesdayден тығыламын деп ішінде өлік жатқан табытқа тығылған екен. Тура сол уақытта сол табытты крематорийға апарып өртейін деп жатқанда, одан бұрын бағы жанған Ксавьені Wednesday құтқарып қалған екен. Содан риза болған Ксавье дәл қазіргі сәтте Wednesdayді құтқарған болып шықты. Әйтпесе құтқармайтын бет білмейміз оны. Wednesday кітап жазып отырады. Бір кезде төсектен бір дыбысты естіп, ол низет деп отырғанда отбасы мүшесі, яғни заттың өзі болып шығады. Екеуі суық әңгіме дүкен құрып алған соң, Wednesday қашу жоспарын құра бастайды. Оған зат көмектесетін болып шықты. Егер қарсыласып көнбей қойған жағдайда, саусақтарын сындыратынын айтып қорқытады. Ертесіне директор Wednesdayді Валери Кимбот атты психолог маманға алып келеді. Екеуі әңгімелесіп, Кимбот Wednesdayге сұрақ қояды. Wednesday қисайып психологтың өзін жынды қылумен болады. Бір кезде Wednesday дәретханаға сұранып, есігін құлыптап алып, терезесін ашып, құбырды сүртіп, директордың көзіне байқалмай қашып кетеді. Жол жөнекей бөгде кісімен қақтығысып, оның біраздан кейін жол апатына ұшырап өлетінін көріп қояды. Кейін Wednesday кофеханаға тап болады. Ол жерде Тайлермен танысып алады. Wednesday кофе ішкісі келеді, бірақ аппарат істемейді. Сондықтан Wednesday аппаратты жөндеп береді. Есесіне тегін кофеден ұрттап алады. Артынша Тайлерден такси шақырып беруін сұрайды. Тайлер өзінің жұмыс уақытының
бітуіне 1 сағат қалғанын айтып Уэнсдейді күте тұруға шақырады. Ал мына жақта Кимбет Уэнсдейді жоғалтып алғанын түсінеді. Оның Уэнсдейді жоғалтып алған түріне қарап, директор Уимс та Уэнсдейді жоғалтып алғанын түсінеді. Уэнсдей кафеде отырғанда пилигримдік бұзақылар келіп оның қанын іше бастайды. Оларға қаны қарайған Уэнсдей: "Мен тұрсам сендер жатасыңдар. Одан да мен отыра берейін, сендер тұра беріңдер" дегенге келтіріп көреді. Бірақ бұзақылар тұрғаннан гөрі жатуды қалап, нәтижесінде Уэнсдей орнынан тұрады. Осы уақытта шериф келіп, оның шеберлігіне таңғалады. Артынша директор да осы жерде тауып келіп, Уэнсдейдің фамилиясын атап өзімен бірге алып кетпек болып тұрғанда, шериф Галпин оның Адамс екенін естіп алып, әкесінің адам өлтіргіш қылмыскер екенін хабарлайды. Жолда Уимс пен Уэнсдей келе жатып, әлгі Уэнсдеймен соқтығысып қалған байқұстың жол апатынан ұшырап өліп жатқанын байқап өтеді. Әрі қарай Уэнсдей виолончелін қолына алып әуенін шырқайды. Сол уақытта Роуэн бір кітапты қолына алады. Ал Тайлер бөлімшеден Гомес Адамстың іс қағаздарын тауып алады. Сөйтіп отырғанда Уэнсдейдің қасына Эннит жайғасып әңгіме айта бастайды. Эннит толғанда қасқырға айналу керек. Бірақ ол тек маникюрден әрі аспай, толығымен қасқырға айнала алмайтын зарын айтып, жалғыз қалатындай болып сезінеді. Ал Уэнсдей өзінің оқиғасын айта бастайды. Ол кішкентай кезінде өзімен бірге Сарышаянды ертіп жүретін болған екен. Күндердің бірінде велосипедте өтіп келе жатқан бір топ есуастар сол Сарышаянды қағып өлтіріп кеткен екен. Сол сәтте Уэнсдей қатты қайғырып, ішіндегі бар жасын көзінен шығарып, енді сол сәттен бастап ешқашан жыламаймын деп уәде берген екен. Аха, сенеміз. Содан Уэнсдей затты Тайлерге жібереді. Тайлер қолдың алақанынан маған қоңырау шал деген хатты байқайды. Артынша Тайлер сәрсенгүлмен хабарласады. Оның айтуы бойынша жақында бір фестиваль өтейін деп жатады. Сол уақытта станцияда пойыз күтіп тұрады. Үлгерсең үлгердің, үлгермесең Уэнсдей сериал 8 серияға созылатындай іспетті болады. Фейерверктер атылып, фестиваль қызығына ене бастағанда, Уэнсдей Тайлермен кездесіп, оған әкесінің қылмыстық іс қағаздарын береді. Артынша Тайлер Уэнсдейді шығарып салып келе жатқанда, құдай бере салған сюжет жылжытары 3 бұзақы шығып екеуін қуа бастайды. Екеуі адамдардың арасына кіріп, көзден ғайып болу әрекетін жасайды. Сол кезде Уэнсдей Роуэнге соқтығысып, оның алда өлетін жайлы біліп алады. Сөйтіп ол қашудан бас тартып, Роуэннің артынан қуып, оны құтқаруға көшеді. Орманда Роуэннің кім екені белгілі болып, Неверморға үлкен қауіп тудырушы Уэнсдей екенін хабарлайды да, өзінің телекинетикалық қасиетін пайдаланып, оны өлтірмекші болады. Соңғы сәтте бір жерден әлгі белгісіз құбыжық шыға келіп, Уэнсдейдің басты рөлді ойнап жатқанын дәлелдейді. Бірақ осы кезде Роуэн өзінің телекинетикалық күшін ұмытып қалып, құбыжыққа талануды жөн көреді. Түнге қарай Уэнсдей ата-анасымен хабарласып, Невермордың ұнап жатқанын айтып, ешқайда қашпауды шешеді. Біз дұрыс айттың деп шапалақ ұрамыз да екінші серияны күтеміз. Кейініректе Уэнсдей болған жағдайдың бәрін шерифке айтып, барлық полиция отрядына дабыл қақтырып, орманды іздетеді. Олар ешкімді таппаған соң шериф Галпин Уэнсдеймен сөйлесіп, оның айтып тұрғандарын сандырақ көреді. Оның үстінен директор да қыздың айтып тұрған сөздеріне қарсы шығып, Невермордың репутациясын ойлап, құбыжықты жоққа шығарады. Уэнсдей шерифпен оңашада сөйлесіп алу үшін директорды сыртқа шығарып жібереді. Бір кезде кабинетке түк болмағандай Роуэн кіріп келеді. Артынша Уэнсдей Кимбетпен соның бөлмесінде сөйлесіп отырады. Әдеттегідей психолог оның сөздеріне 1 грамм сенім артпайды. Шыққан соң Уэнсдей Тайлерді кездестіреді. Әңгіме барысында Тайлер не де болса да Уэнсдейге сенетінін айтады. Енді әрине сенеді енді біліп отырсыңдар ғой өздеріңде. Содан Уэнсдей Эннитпен сөйлеседі. Эннит По кубогы жайлы әңгіменің басын бастайды. Ол жарыста қайықпен жағаға жүзіп барып, орманның ішінде орналасқан сарайдың ішінен жалауды алып, қайта бері қайту керек екен. Уэнсдей бөлмесіне келіп, романын жазып отырады. Бір кезде ол көз қиығымен қағаздың бұрышынан бір белгіні байқап қалады. Артынша Уимспен жолығып, одан Роуэн туралы сұрап біліп алғысы келеді. Уимс оның тәртіпсіздігі үшін мектептен шығып кеткенін айтады. Уэнсдей оның сөзіне сенбейді. Ал Уимс Уэнсдейдің бойындағы көріпкелдік қасиетінің бар екенін біліп қояды. Бұл қасиет бұрын жас кезде Мартишаның бойынан да байқалған екен. Содан директор ұқсамасаң тумағыр әңгімелерін айтып болған соң, Уэнсдейді үйірмелерге жібереді. Уэнсдей заттан Роуэннің артынан аңдып жүруін сұрайды. Ал өзі Бианка бастаған топты тауып, солардың үйірмесіне қосылып көруге тырысады. Екеуі біраз ырылдасып алған соң, Уэнсдей тек иттер ғана еститін жоғары жиілікті дыбыс шығарып, әйнектерді шытынатады. Келесі үйірме садақ ату. Бұл жерде Ксавие жаттығып жатады. Уэнсдей оның қасына келгенде, Ксавие өзінше ату техникасын үйретіп бола бергенде, Уэнсдей әкеш бер деп садақты қолынан жұлып, Робин Гуд Леголас қыран көздердің жетістіктерін жоққа шығарады. Әрі қарай Уэнсдей омарташы клубына келеді. Бұл жерде клубты жалғыз өзі басқаратын Юджин Оттингермен танысады. Артынша зат Уэнсдейді шақырып алады. Сөйтсе Роуэн вокзалға қарай жол тартып жатыр екен. Уэнсдей Роуэнмен сөйлесіп көруге тырысады. Бірақ Роуэн кеңкелесі құсап, одан тез құтылып кеткісі келеді. Ақырында көлікке отырып кетіп қалады. Ал зат сол кезде солардың көлігіне мінгесіп алып, аңду жұмыстарын әрмен қарай жалғастырады. Вокзалда Роуэн сасыққанаға тарыдай болып кіреді де, одан таудай болып шығады. Ал зат кешігіп келіп, оның басқа адамға түрленіп кеткенін көрмей қалады. Әлгі таудай болып шыққан адам соқыр аймаққа келгенде директор Уимсқа айналып кетеді. Сонда Роуэнді жоқтатпай жүрген адам ол Лариса Уимс екені белгілі болады. Зат Неверморға келіп Уэнсдейге Роуэнді жоғалтып алғанын айтады. Уэнсдей оған сенде көз жоқ па не дегендей ұрысып дымын қалдырмайды. Содан бір кезде ботаника сабағы басталып кетеді. Уэнсдей Ксавиенің қасына отырады. Ксавие оны таңғалдыру үшін небір фокустар орындап, Уэнсдейдің аузынан вау сөзін күтіп отырады. Уэнсдей ондай фокустармен құшақтасып ұйықтайтын болғандықтан, бойындағы эмоциясын нөлге көбейтеді. Торнхилл сұрақ қойғанда, мектеп
заты Бианкадан басқа ешкім қол көтермей қояды. Бірақ ол жауап беріп отырғанда Уэнсдей қайта-қайта оның сөзін бөліп, дұрыс жауаптарымен бүкіл сыныпты таңғалдырады. Кейіннен Уэнсдей Роуэнді іздеу миссиясын аттану үшін өзінің орнына Энитті қойып кету өтінішін сұрайды. Энит өзінше болып келіспей қояды. Алайда Уэнсдей заттан кешірім сұраған жағдайда ғана айтқандарын істейтінін айтып шарт қояды. Уэнсдей бөлмеге келіп заттан кешірім сұрайды да оған өзінің құпиясын ақтарады. Біраздан кейін Энит Юджиннің қасында қалатын болып шешті. Ал Уэнсдей жұмбақтарды шешуге аттанады. Орманда жүргенде шериф Уэнсдейді көріп қоя жаздайды. Бірақ соңғы сәтте Тайлер спай буындыру арқылы Уэнсдейді шерифтің назарынан құтқарып қалады. Уэнсдей оған орманда болған жағдайды айтып келе жатқанда Роуэннің көзілдірігін тауып алады. Оны ұстай бергенде қыздың көріпкелдігі қозып, Роуэн әлгі парақты қай кітаптан жыртып алғанын көреді. Кейіннен сол кітапты іздеу мақсатында Уэнсдей кітапханаға барады. Бірақ таба алмай қояды. Осы жерде фильм бойынша мисс Торнхилл Невермордағы жалғыз Нормис екені анықталады. Нормис деп отырғанымыз біз сияқты ұрса жылай салатын жай ғана адам. Түнге қарай Ксавье пора-пора шығып, аулада жүгіру жаттығуын жасап душқа кіріп кетеді. Роуэн де кезінде Ксавьемен бірге бір бөлмеде тұрғандықтан, Уэнсдей осы жерден бір айғақ табу мақсатымен осы бөлмеге келіп іздеу жұмыстарын бастайды. Бір кезде Ксавье душтан шыға бергенде, Бианка да қапталдасып есік қағады. Ксавье оны кіргізіп екеуі әңгімеден гәпіреді. Ескере кетсек, екеуі бұрын-соңды бір-бірімен жүрген етін. Кейіннен ұрысып қалған. Бианка кешір мені бір болайық өлеңін айтып жырлайды. Артынша Уэнсдейді жамандағанымен қоса, Эниттің командасына жасаған қастандығын айтып қалады. Уэнсдей төсек астында оның бәрін естіп жатады. Кейін бөлмеге келіп, ботадай боздап жүрген Энитқа Бианканың арамдығын айтып түсіндіреді. Артынша Уэнсдей Эниттің командасына қосылатын болып шешеді. Осы кезде Уэнсдейдің бойында мейірімділік бар екен ғой деп ойлап қаламыз. Сөйтсек, атаңның басы ол жай ғана Бианканы елдің көзінше жерге таптау дейтін нәпсісін қандыру әрекеті екенін түсінеміз. Ертесіне жарыс басталайын деп жатады. Егер командаларды таныстыратын болсақ, мынау маңызды емес, мынау клоундар, мынау біз жақтасатын қара мысық командасы, ал мынау Бианка отырған алтын қоңыз төрттігі. Үйтіп по кубогы басталып кетеді. Бианка өзінің досымен ақылдасып, арам ойын жүзеге асыра бастайды. Сонда мына біреу оқушы су перісіне айналып, белгісіз команданы істен шығарып тастайды. Ол енді қара мысықтарға жақындап келе жатқанда, Уэнсдей дереу балық аулайтын ауын жайып жіберіп, оны залалсыздандырады. Қара мысықтар аралшаға жүзіп келеді. Уэнсдей жалаушаны қолға түсіруге аттанады. Энит қайықты күзетумен болады. Бірақ қарап отырмай қасындағы қарсыласының қайығын тырнағымен жыртып тастайды. Уэнсдей жалауды ұстай бергенде көріпкелдігі қосылып, тура өзіне ұқсайтын ақ киімді бір қызды көреді. Ол былай дейді: Ты и есть ключ. Уэнсдей оянғанда Бианка бұны мазақтап, жалауларын алып жүгіріп кетеді. Уэнсдейдің басты мақсаты Бианканы жеңу болғандықтан, ол ырбиып жатпастан дереу қайығына отырып қарсыласын қуып жетіп алуға әрекет жасайды. Клоундардың қайықтары тесіліп суға бата бастайды. Қара мысықтар қайықтарына найзаларын шығарып, алтын қоңыздарды батыруға тырысады. Алайда аудан босанып шыққан су перісі бұларды қалқымаға соғып бытшын шарт тастауға көшеді. Ал енді не істер екен деп отырғанымызда, зат суға түсіп, жұдырығын түйіп, су перісін нокаутқа жібереді. Артынша қара мысықтар діттеген мақсаттарына жетіп, алтын қоңыздарды батырып тастайды да, мәреге бірінші болып жетіп аңсаған кубоктарын қолдарына ұстайды. Бұл сценаның не қатысы бар, бұны қоспасаңдар? Міне осы аңсаған кубоктарын қолдарына ұстайды. Уэнсдей Эдгар Поның мүсіні орналасқан жерге барып, құлағын тынышталдырып тұрады. Бір кезде ол әлгі қағаздың бұрышындағы жасырын белгіні байқайды. Оған көз сала бергенде Энит кеп қалып, оны мақтау ортасына алып шығады. Түнге қарай Уэнсдей белгілеп кеткен жеріне келіп, жұмбақты шешіп есікті ашады. Ол қабырғада орналасқан портреттер орналасқан жертөлеге түседі. Портреттер арасында Уэнсдей өзінің ата-аналарын да көріп қалады. Ішін кезіп жүріп, өзіне керек кітапты тауып алады. Кітапты сөмкесіне салып шыға бергенде Уэнсдейді біреулер тұтқындап, басына орамал жауып, оны алып қашпақшы болады. Сөйтіп Уэнсдейдің беташары кезінде оны тұтқындамақ болған Белладонна атты қоғам болып шығады. Оның ішінде Бианка, Ксавье, Аякс және тағы басқа ноунеймдер бар екені анықталады. Бианка Уэнсдеймен не істерін білмей тұрғанда, Ксавье оған аяушылық танытып, өздерінің қатарына қосып алғысы келеді. Осылай әңгіме айтып тұрғанда, Уэнсдей қолындағы жіптен босанып, жертөледен шығып кетеді. Ертесіне Джерико қаласының іргетасын қалаған Крекстоунға арнап ескерткіш қойылмақшы болады. Соған орай директордың айтуы бойынша бүкіл Неверморлық оқушылар қала бойынша ерікті болып қызмет атқарады. Кімнің қайда болатын әркімге таратып берген жеребе арқылы анықталады. Энитқа пилигрим әлемі, ал Уэнсдейге Юрай дүкеніндегі антикварлық заттар түскен екен. Уэнсдей Ксавьемен сөйлеседі. Ксавье Крекстоун жайлы айтып қалады. Осы жерде Уэнсдей мына суретте тұрған ешек Крекстоун екенін түсінеді. Сөйтіп барлық оқушылар қалаға келеді. Бұл жерде қала әкімі оларды құшақ жайып қарсы алады. Оқушылар өз орындарына жайғаса бастайды. Уэнсдей Эниттің артынан қуып бөліп, екеуі келісіп орындарын ауыстырып алады. Оның үстінен Аяксқа да Юрай дүкені түскен екен. Ал біле білсеңдер, Энит Аяксқа ғашық. Сөйтіп Уэнсдей және басқа да оқушылар пилигримге жиналады. Алдарынан осы жердің жетекшісі шығып айналамен таныстыра бастайды. Уэнсдей бірден Крекстоунның жиналысы өткен лашыққа құлағы елеңдеп сол жаққа барғысы келеді. Өйткені жұмбақтың шешімін табатын артефакттар сол жақта сақталған. Бірақ жетекші рұқсат бермей, ең алдымен туристерге ирис сатумен айналысу керек екенін айтады. Аякс пен Энит дүкенде кемірушілерге қарап отырады. Бір кезде осы жерге дашырақ шашты бір кісі келіп, екеуінің қолдарына тарақ ұстатып тышқандардың жүнін таратып қояды. Уэнсдей иристерді сатуға кіріседі. Ол неміс тілінде иристің шығу тарихын айтып, бүкіл туристерді қашырады.
Юджин Ириске тойып отырғанда әлгі үш бұзақы тиісіп, оның қанын іше бастайды. Юджин көп ұзамай олардың біреуіне өзіндік стилімен шабуыл жасайды. Оған шыдамаған бұзақылар Юджинді кісендеуге көшеді. Сол уақытта Уэнсдей келіп қалып, олардың әкесін танытады. Уимс сайлау алдында біраз еңбек еткені үшін Нобл кафеге келіп, оған ризашылығын білдіріп тұрады. Уэнсдей қасына Юджинді жетектетіп, жиналыс лашығын тауып келіп, өзі ішіне кіреді де Юджинді күзетке қойып қояды. Ішінде ол Крэкстоунның экспонатын көреді және қабырғадағы суреттен өзінің көріністегі ақ киімді қызды көзі шалып қалады. Тағы біраз тіміскілеп жүріп, сол қыздың қолындағы кітапты тапқандай болады. Алайда бұл кітап самопал болып шығады. Сөйтіп тұрғанда ішке Юджинді жетектеп, жетекші кіріп келеді. Осы жерде мына лашықтың өзі түгелімен муляж екені де анықталады. Енді Уэнсдейге оригиналын табу керек болады. Мына жақта бомж Юрайдың ішін аралап жүріп, қалтасына тегін фотоаппаратты сүңгітіп жібереді. Энит Аякстан сұрап жатып, өзін кездесуге шақыртады. Аякс оны кездесуге шақырады. Энит қатты қуанады да кездесетін жерін белгілеп алады. Уэнсдей Тайлермен жолығу мақсатында кафеге келеді. Бірақ жолдан бөгет болып Ксавье шыға келеді. Уэнсдей былай тұршы, мен Тайлермен сөйлесейін дейді де Тайлермен сөйлеседі. Уэнсдей одан әлгі өзі іздеп жүрген пилигримдардың жиналатын оригинал лашықтың қайда орналасқанын сұрайды. Тайлер картадан ізделінді нүктені көрсетіп береді де, ол жердің қауіпті екенін ескертеді. Уэнсдей оның қауіптілігіне бір түкіреді де, аталмыш жерден пайда болады. Бірақ бұл жерде фотоаппаратпен қаруланған жаңа қожайын Уэнсдейден бұрын қоныстанып алған екен. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй. Ол Уэнсдейді қууға тырысады, бірақ зат оның сақалынан тартып, керісінше өзін лашықтан қуып жібереді. Уэнсдей көріпкелдігін шақырып, лашықтағы барлық нәрсені ұстап көреді. Түк шықпаған соң кетіп бара жатқан кезде оған бір көрініс көріне бастайды. Бұл жолы Джозеф Крэкстоун оның арғы әжесі Гуди Адамсты ұстап алып, басқа да аласталған халықпен бірге өртеп тастамақшы болып жатады. Гудиден басқа ешкімнің қолы бос болмағандықтан, барлығы сол лашықтың ішінде тірі грильге айналады. Сөйтіп Гуди қашып келе жатып, Уэнсдеймен байланысқа шығып, Крэкстоунның жауыз екенін айтып тұрғанда, атын айтсаң өзі де келеді дейтін жерімен көрініс де үзіліп кетеді. Былай айтқанда, нормистармен аласталған халық арасында нәсілшіл келіспеушіліктер бұрыннан бері етек жайып келеді екен. Ол қарсылықты ең алғаш бастаған Крэкстоун дейтін оңбаған болып шығады. Уэнсдей есін жиып, құбыжықты көріп шошып кетеді. Құбыжық оны қорқытқанына мәз болады да, әрмен қарай қашып кетеді. Уэнсдей соның ізіне түсіп келе жатқанында, жарт жолда ол іздер адамдыкіне түрленіп кететінін аңғарады. Сөйтіп құбыжықтың негізгі болмысы адам екенін түсініп қоя бергенде, арттан Ксавье келіп қалып Уэнсдейді күдіктендіреді. Осы кезде Ксавье Уэнсдейдің бойындағы көріпкелдік қасиеттің бар екенін біліп қояды. Уэнсдей Крэкстоун жайлы біраз шикіліктерді біліп алған соң, оның екі көзі соның ескерткішінде болумен болады. Уэнсдей өнерлі қыз болғандықтан, директор оның қолына виолончелін ұстатып, оркестрмен бірге отырғызып қояды. Сөйтіп ескерткіштің ашылу салтанаты орын алады. Уэнсдей дайындап қойған фейерверкін затқа орындата бастайды. Түбінде ескерткіш өртеніп тынады. Барлық орындықтар көтеннен босап, ауа көтеріп қалады. Тек Уэнсдей ғана болып жатқан треш көріністен ләззат алып, қолындағы аспабын шырқап отыра береді. Кешке қарай Уимс Уэнсдейді кабинетіне тығып алып, бұның не әуенін жырлайды. Уэнсдей оның нормистерге қарсы әрекеті екенін түсіндіріп, біз әлі оларға көрсетеміз дегенге келтіреді. Артынша директорге не үшін нормистерді қолдап жүрген жайлы сұрақ қояды. Директор Невермор академиясына кір келтіру қауесеттерден қорғайтынын айтады. Түнге қарай бомж лашығына қайта жайғаса бергенде, оған құбыжық шабуыл жасайды. Ал фотоаппарат құр қарап тұрмай, әдемі кадрларын тосып алады. Мына жақта Энит Аякспен кездесемін деген үмітпен оны күтіп тұрады. Ал Аякс абайсыздықпен шашына қарап тасқа айналып кетеді. Оны 100 жыл күткенде Эниттің жүйкесі сыр беріп, қасында тұрған автобусты тырнап, дөңгелегін жарып тастайды. Полиция тағы бір қылмыстың куәсі болып, ақырында Галпин қылмыскердің түрі аюға онша ұқсамайтын дәлел табады. Уэнсдей іздеу жұмыстарын жалғастырады. Зат мәйітханаға еніп, камераның біреуіне қара сағы жабыстырып қояды. Артынша Уэнсдейге есік ашып ішке кіргізеді. Ол мәйітке қарап бомж шолу жасап, қандай да бір айғақтың белгілерін табуға тырысады. Процестің барлығын диктофонға басып алады. Ал Зат бүкіл құжаттардың көшірмесін қағазға шығарумен қолы босамай жатады. Осы кезде Зат мәйітханаға біреулердің кіріп келе жатқанын байқап, Уэнсдейге тоқылдайды. Ол дереу көзден ғайып болып, мәйіт сақтайтын мұздатқыштардың біріне жата қалады. Сол уақытта сот-мет эксперт шерифке кісі өлімдері жайлы әңгіме қозғап, алдағы уақытта пенсияға кететінін айтады. Ал қазір өліктерді шұқылап қасапшы болуым керек, маған кедергі жасама деп шерифті бөлімшеден қуып шығады. Содан доктор дұрыс жабылмаған мұздатқыш камераны байқап қалады. Әрі қарай Уэнсдей мен доктор арасында көз атыспақ ойыны басталады. Нәтижесінде Уэнсдей жеңіп докторды қуып жібереді де, өзі моншаның буына рахаттанғандай кішкене жата тұрады. Ертесіне Уэнсдей бөлмесіне келіп, кісі өлімі жайлы суреттерді тақтаға қойып, Энитқа сабақ өтеді. Оның айтуы бойынша, құбыжық әрбір өлтірген адамның бір мүшесін скальпельмен кесіп алады екен. Түрлі түсті әлемде шалқып жүрген байқұс Энит бөлшектелген қан адам денелерін көріп, көп шыдай алмай осындай болып қалады. Ботаника сабағында Уэнсдей Ксавьенің мойнынан жыртық жараны байқайды. Сол себепті Уэнсдей сенбі күні балға барсам бекен, бармасам бекен деп екі ойлы болып қалады. Біраздан кейін Уэнсдей Ксавьенің сарайын тексеріп көреді. Бұл жерден өзінің көріп жүрген құбыжығына ұқсас бір қатар бейнелерді байқайды. Олардың бір-екеуін сөмкесіне салып шыға бергенде, оны Ксавье көріп қояды. Уэнсдей ішке кіргенін білдірмегенсіп, оны балға шақырып Ксавьенің түрін ыржитады. Оны Энит естіп алып, да
оны Гүлбану қуанышын ақтарып Уэнсдейге көйлек тауып беру ісіне көшеді. Бірақ оның таңдаған көйлектерінің бәрі қызыл, жасыл, сары дейтін балақай түстерден болғандықтан Уэнсдей оларды елемей өз жөнімен кетіп қалады. Жол жөнекей Юрай дүкенінен жанына жағатын қара көйлекті көзімен белгілеп қойғандай болады. Осы жерде Уэнсдей тағы Кинбутпен кездесіп қалып, екеуі бал туралы бір-екі ауыз әңгіме айтады да, артынша екі жаққа тарқайды. Уэнсдей бөлімшеге барып шерифтің қолына Ксавиенің суреттерін ұстатады. Сонымен қатар Ксавиені күдікті қылып қояды. Бірақ жұмбақты толыққанды ашып алмайынша оның есімін шерифке әләзір тоқылдамауды шешеді. Энит құрбыларымен кафеде отырғанда қастарына әкімнің баласы келіп Энитті балға шақырады. Уэнсдей көшеде келе жатқанда Тайлерді кездестіреді және балға Ксавиемен баратынын айтып, оның аузына қызғаныш дәмін жалаттырады. Ренжіген Тайлер көнбістік танытқандай әрмен қарай шаруасына жөнеледі. Уэнсдей қылмыс тақтасын жетектеп әкеп, омарташы Юджинмен бірге соларды талқылауға көшеді. Ал Юджин Энитті балға шақырады және оның келісетініне сенімін жоғалтпайды. Уэнсдей сенімі 5 гектар Юджиннің басын қайтадан тақтаға қарай бұрып, оған қатал мұғалімдік танытады. Сонда Юджин мына біреу суретті бір жерден көргенін айтады. Артынша Уэнсдейді жетектеп сол үңгірге апарады. Ол жерден Уэнсдей тіс тауып алады. Кейіннен Сәрсенгүл Ксавиенің сарайына келіп, оның ДНК-сымен сәйкес нәрсе тауып алғысы келеді. Армандауы 5 секундқа жетпестен Уэнсдей шелектің ішінен қанға малынған шүберек тауып алады. Сөйтіп тұрғанда есіктен Ксавие кіріп келіп, Уэнсдейдің детективтілік шеберлігіне іштарлық көрсетеді. Уэнсдей бұның не үшін адамдарды өлтіріп жүрсің дейтін сұрақ қояды. Ксавие, жоқ, ол мен емес, ол менің тырнағым дегендей көрермендерді шатастыратын бір түрлі жауаптарын береді. Түбінде Ксавие Сәрсенгүлге ренжіп, сонда менің болмысымды зерттеу үшін ғана балға шақырып тұрсың ба деп Уэнсдейге ренжін айтады да бөлмеден қуып шығады. Уэнсдей бөлімшеге барып тапқан айғақтарын шерифтің қолына ұстатып, одан ДНК сараптамаларын талап етеді. Мына жақта балға шақыру сұрағына бас шайқаған Эниттің жауабына қапа болып отырған Юджинді көреміз. Уэнсдей де екі жігітпен ұрсып жалғыз қалып қалады. Екі жалғыз не істейді енді? Бір-бірімен қосылады да екеуі жұптасып балға қол ұстасып барады дей бергенімде түсімнен шошып оянып әрі қарай шынымен не болғанын айта бастаймын. Екеуі біраз ойланып, әлгі үңгірдің аузынан құбыжықты ұстап алу дейтін аңшылық жоспарын құрады. Бианка Ксавиені балға шақырады. Сол уақытта зат Уэнсдейдің атынан Тайлерге шақыру хатын жазып отырады. Артынша соны Тайлерге апарып беріп, оны бір марқайтып жібереді. Кешке қарай бал да басталып кетеді. Уэнсдей аңшылығына аттанбақшы болып оқ-дәрілерін жинап жатады. Осы кезде бөлменің есігін әй-шай жоқ Тайлер қағады да, әлі дайын емессің бе не деп Уэнсдейге қарап ыржияды. Оны түсінбеген Уэнсдей затқа ұрсып түрсеймайкісін киін деп жатқанда, зат оған Юрай дүкенінде қара көйлек ұсынады. Оны киіп алып Уэнсдей сықиып тұрып балға аттанады. Алдынан Юджин шығып қалып, Уэнсдейдің балға кетіп бара жатқанын түсінбей қалады. Уэнсдей сәл күте тұр дегенге келтіреді. Бірақ Юджин бізді жүрек жұтқан батыр ғой, батылдығын қыздырып алып үңгірге жалғыз өзі аттанады. Балда Энит әкімнің баласымен жүріп, ауына сусын төгіп қояды да ыңғайсызданып шалбарын сүртуге кіріседі. Оны дұрыс түсінбеген Аякс Эниттің чупа-чупс тауып алғанына жынданып, жұптар арасында қызғаныш сезімдер лаулай бастайды. Ксавие Бианкамен әмпи-жәмпи болып отырады. Осы уақытта залға Уэнсдей өз жүбімен кіріп келіп, көпшілікті өзіне қаратады. Уэнсдей сусындарды реттеуге кірісіп жатқанда, бұның қасына келіп әңгіме айтуға елдер кезекке тұрады. Бірінші қасына Энит келіп, өзінің Аяксты қызғандыру әрекетінің сәтті өтіп жатқан жайлы әңгіме айтады. Артынша Ксавие келіп, Тайлердің оңбағандығы жөнінде сыр шертеді. Залдың басқа жағында жүрген әкімнің баласы басқа да арам ойын жүзеге асырмақшы болып жатады. Ол қандай арам ой деп шыдамай отырғандарға сосын көрсетемін деп жауап беремін. Мына жақта Юджин үңгірді аңдып отырады. Уэнсдей Ксавиенің ғайбат әңгімелерін естіп Тайлерге қапа болып отырады. Бәрі отыра береді екен. Жарайды, Тайлер не істеп қойды сонша дейтіндерге жауап берейін. Кезінде Тайлер достарымен жабылып Ксавиенің салған суреттерін жыртып тастаған екен. Болды. Не ауыз көпіртіп бір нәрсе айтады деп ойладыңдар ма? Ондай бұзықтықты кім жасамайды? Басында Уэнсдейді суға балықтарды босатып бір айуанды шыңғыртты ғой. Не Уэнсдейге бұзықтық жасауға болады, ал Тайлерге болмай ма екен дегендей фильм өз жауаптарын бере бастайды. Ох, мінекей көпшіліктерің осы үшін жиналып отырсыңдар ғой енді. Деген сияқты арасында фонға қазақтың лаққан әндерін қоя салса да, көрініс өзгермейді дейтіндей арасында Сәрсенгүлдің биін бір тамашалап аламыз. Энит өз жүбімен билегісі келеді. Бірақ ол су көпшік қойып шауырды ма білмеймін, әйтеуір билеуден бас тартып сыртқа шығып кетеді. Ксавиенің екі көзі Сәрсенгүлде. Оған шыдамаған Ксавие Бианкадан Уэнсдейді ұмыттыратындай дыбыс шығаруын сұрайды. Егер естеріңде болса, Бианка дыбыс арқылы адамның санасын арбай алады. Содан Бианка оның сөздеріне ренжіп кетіп қалады. Сыртта әкімнің баласы өрт сөндіру жүйесін шұқылап жатқан достарының әрекетін көреді де, бойынан ұят оянып оларды тоқтатып көруге тырысады. Бірақ олар кері қадам жасауға жол жоқ дегендей ұранын ұстанып алып, әрі қарай арам ойларын жүзеге асырмақшы болады. Ал Юджин үңгірдің аузына келіп, ішін өртеп шыққан бір қатынды байқайды. Ой, бір қатын деппін ғой, мынау еркек пе, әйел ме? Содан қорыққан Юджин бұтына памперсін киіп алып, тұрған жерінен 200-бен зытады. Балда Бианка, сенің кесіріңнен Ксавие маған қарамайды дейтін тақырыпта Уэнсдейге рефератын оқып отырады. Ал соңғы бидің уақыты басталды. Барлығы ортаға шығып билей бастағанда, аталмыш арам ой жүзеге асып төбеден қызыл түсті жаңбыр жауа бастайды. Болып жатқан трэш тек Уэнсдейдің ғана көңілін көтереді
береді біле білсек. Сондықтан ол сұйықтықтың дәмін көріп қан емес екеніне қапаланады. Бір кезде Уэнсдейде көріпкелдік қосылып, Юджинді орманда құбыжық өлтіріп жатқанын көреді. Энит өз жұбының жынды екенін түсінеді. Сол уақытта Аякс шығып бұзақыларды қуып жібереді де Энитті жуатады. Жай ғана жуату емес, мынадай жуату. Уэнсдей Юджинді іздеп келе жатады. Юджин құбыжықтан қашуын тоқтатпайды. Алайда Уэнсдей Юджинді тауып алғанда, ол ендігі ес-түссіз қанға боялып, өлім аузына таяп қалады. Ал арттан мисс Торнхилл келіп қалып, Уэнсдейді күдіктендіре бастайды. Ертесіне Уэнсдей өз әкесінің іс құжатын қарап тұрады. Ол 32 жыл бұрын дәл осы жерде бал біткен соң Гаррет Гейтсті өлтіріп директордың алдына тастай салған іспетті болады. Кезінде директор Гомеспен жүрген болатын. Кейіннен Гоместің көзі Мартишаға түсіп, түбінде Гомес сол Мартишаға қосылып Адамстар отбасын құрып кеткен екен. Директор сол бастан Мартиша Фрампқа кектеніп, полиция қылмыс ашуға кіріскенде, Уимс бұның бәріне Мартиша кінәлі деп жауап береді. Ал қазір ата-аналармен көрісу демалысы келіп жетіп, оқушылар ата-аналармен көрісіп демалады. Оның ішінде Гомес және Мартиша Адамстарда Уэнсдеймен кездесуге келеді. Директор кешегі оқиға жайлы әңгіме қозғап, Юджиннің аман-есен палатада жатқанын айтады. Уэнсдей Энит екеуі ата-аналарының қандай екенін айтып тұрады да, олар келгенде қастарына барып көзайым болады. Ксавье Бианкадан кешегі әрекеттері үшін кешірім сұрайды. Бианка маған ешкім келмеді деген әуенін жырлайды. Сөйтіп тұрғанда Бианканың шешесі келіп қалады. Мартиша жастық шақтағы түлектер альбомын көріп қалып, жастық шақтары туралы біраз әңгіме айтады. Мартиша альбомды ашып отырып, ішінен директордың қызғаныштан жыртып тастаған бетін көріп қалады. Сәлден соң директор Уэнсдейдің тәртібі жайлы айтып, Кинботтың үйіне отбасылық сеанс жариялайды. Адамстар отбасы аталған жерге келгенде, шериф Галпин бұрын істі болған Гоместі терезеден көріп қалады. Оның үстінен сол қылмыскер адамның бостандықта жүргені мүлдем ұнамайтын жайлы айтып отырады. Бір кезде оған мәйітханадан біреу қоңырау шалып, әлгі пенсияға шыққалы жатқан патологоанатомның өлімі жайлы хабарлайды. Сол уақытта Адамстар отбасы Кинботтың психологиялық сеансында отырады. Уэнсдей тұрып әкесінің жасаған қылмысын бәрінің көзіне ашып береді. Мартиша барынша Гоместі қорғаштап, шын мәнісінде оның кінәлі емес екенін айтып қалады. Бірақ оны тыңдайтын Уэнсдей жоқ. Сол үшін Уэнсдей теріс бұрылып, қылмыстың рас өтірігін зерттеуге аттанады. Кафеде Бианка шешесімен әңгімелесіп отырады. Шешесі оған Гидеон дейтін жігітпен жүргенін айтады. Тіпті соған үйленіп, екі арада Бианканың өгей әкесі Гидеон болатынын хабарлайды. Түбінде шешесі бір сектаны басқарып жүргенін айтып, сол сектаға мүше жетпей жатқанын түсіндіріп, Бианкаға үйге қайт дегенге келтіреді. Бианка қайтпаймын дейді. Шешесі қайт дейді. Бианка қайтпаймын дейді. Сонда шешесі Бианканың Неверморға өзінің күшін қолданып, түскен жайлы шындықты елге айтып беретінмен қорқытады. Тогда все узнают, что ты напела свое пребывание в школу Невермор. Ты должна попрощаться со всеми к концу выходных. Мына жақта Уэнсдей Юджиннің қал жағдайын біліп, оған бір банк толтырып бал алып келеді. Арттан біреулер Уэнсдейді түртеді. Осы кезде ештеңеден қорқпайтын сәрсенгүлдің өзі селк етіп, Юджиннің апа-аналарын көріп шок болады. Қатты қысылған Уэнсдей көп ұзамай палатадан шығып кетеді. Шериф мәйітханаға жетіп, доктың денесін шығарып жатады. Онымен қоса камераның линзасына қара сағыз жапсырылғанын байқайды. Қылмыс орнын шұқылау барысында дәрігер өзін-өзі атбастар алдында жазып қалдырған хатты көмекші тауып шерифтің қолына ұстатады. Егер оны оқитын болсақ, дәрігер кезінде Гаррет Гейтстің өлімі жайлы жалған құжат өткізгенін мойындап, шын мәнісінде соны өлтірген қылмыскерді жасырған екен. Соған өзін ұзақ уақыт бойы кінәлі сезініп, түбінде өз-өзіне осылай қол жұмсаған болып шығады. 30 жыл бойы істі жаба алмай жүрген Галпин бұны ести сала, жаны кіріп Гомес Адамсқа қарсы дәлел табылғанына қуанып кетеді. Мына жақта Уэнсдей зират жаққа гүл ұстап бет алған шешесін аңдып келеді. Мартиша бір ескерткіштің қасына келіп, гүлдің күлтелерін уыстап тұрып жұлып алады да, тек сабағын ғана тастай салады. Кейіннен Уэнсдей сол жерге келіп қараса, ол Гаррет Гейтске қойылған ескерткіш екені анықталады. Барлығы дастархан үстіне жайғасады. Уэнсдей әдеттегідей шеке басы тырысып, әке шешелерінің қастарына жоламауға әрекет жасайды. Гомес оны байқап Мартишаға қарап, Уэнсдейге бар шындықты айта саламыз ба, не істейміз дегенге келтіреді. Надо ей сказать. Она ни за что нам не поверит. Сөйтіп бүкіл Невермор астарын ішіп отырғанда, шериф келіп Гомес Адамсты кісендеп алып кетеді. Уэнсдей көп кідірместен түрмеге барып әкесімен кездеседі. Осы кезде Гомес барлық шындығын ақтара бастайды. Оның айтуы бойынша Гаррет Гейтс Мартишаны қатты жақсы көретін болған соншалық, оның артынан аңдып қоймай қойған екен. Бұл әрекеттер Мартишаға ұнамай, Гаррет Гейтстің үстінен 667 рет арыздар жазып, полиция шақырса да оның беті былш етпей қояды. Сөйтсе ол үстінен оқ өтпейтін ауқатты отбасынан шыққан жатып ішер бейшара болып шығады. Ал оның әкесі аласталған қоғамды, яғни изгойларды жақтырмайтын дініне берік фанат екен. Балдың бірінде Гаррет Гейтс екі жұпты аңдып жүріп Гомеске шабуыл жасайды. Гомес бәлесінен аулақ деп Мартиша екеуі қашпаққа салуды көздесе де, бастары бәрібір бәлеге қалып, сорлы қылыш Гейтстің ішін тесіп шығатыны бар емес пе? Осылайша Гомес Адамс кісі өлімі үшін істі болған екен. Уэнсдей оның айтқан әрбір сөзіне сенгендей болады да, шерифке барып барлығын айтып береді. Ол алдында Уэнсдей ұсынып кеткен айғақтардың ДНК сәйкестіктерін анықтап қойған екен. Ал осы жерінде енді Ксавьені құттықтасақ болады. Құбы жоқ, ол емес болып шығады. Шериф Гоместің кінәсіздігін анықтайтын дәлелдердің жеткіліксіз екенін айтады.
айтады. Оның үстінен камераға қараса қызды сен жапсырдың деп Уэнсдейге тиісе бастайды. Артынша Гаррет Гейтстің өлімінен соң бүкіл отбасы қырылып қалған жайлы мәлімет береді. Мысалы, баласының өліміне шыдамаған шешесі асылып өлген. Әкесі ішіп денсаулықтан құрыған. Ал қарындасы шетелге кетіп бара жатқан жерінде көлге құлап суға ағып кеткен екен. Түбі бүкіл Гейтс отбасына Гомес кінәлі. Ол енді солардың өлімін өз басымен көтереді дегенге келдіреді. Неверморлық оқушылар өз ата-аналарымен таза ауада демалып отырады. Әне толыққанды қасқырға айнала алмайтынына өзі онсыз да іштей қынжылып жүрген аздай, оның үстінен отқа май құйып шешесі тиісе бастайды да, өзін қалай тез қасқырға айналдыру жөнінде лайфхак нұсқаулықтарын қолына ұстатады. Оған Энит ренжіп тұрады да кетіп қалады. Уэнсдей көлшіктің жағасында отырған Пакслидің қасына жайғасады. Әкелерінің түрмеге түскені екеуінің де жандарына батады. Бір кезде Паксли әкесі берген гранатамен балық аулауға көшеді. Бірақ біз Адамстар отбасының қандай екенін беске білетін болғандықтан, бұлардың біртүрлі әрекеттеріне қалыпты көзқараспен қараймыз. Артынша Уэнсдей Мартишаның қайда екенін сұрайды. Пакслидің айтуы бойынша ол ешкім таппайтын жерде екен. Сөйтсек, Мартиша біз білетін Белладонна жер төлесінде оңашаланып жүрген болып шығады. Ха-ха, тауып қойдық. Содан Уэнсдей шешесінен бар шындықты сұрап көреді. Ал енді Мартиша бұл жайында не дейді екен? Қазір осыған құлақ түреміз. Оның айтуы дәл Гоместің мойындағандай болып шығады. Бірақ Гаррет пен Гомес төбелескен сәттен бастап сюжет 180 градусқа өзгереді. Ол былай. Гомес пен Гаррет төбелесіп жатады. Гаррет Гоместі ес-түссіз тепкілейді. Оның кірісіп кеткені соншалық тіпті аузынан көбік ағып кетеді деп сипатталады. Сәл болмағанда құтырған қасқырға айналып кете жаздайтын түрі Мартишаны қатты қорқытады. Бір кезде ол Мартишаға қарай жүгіре бергенде, Тиш қолына семсерді алып қорғану мақсатында Гарретке түйреп алған екен. Солайша ол байқұс сол кездегі Уимстің алдына бұрқ етіп құлаған. Не істерін білмеген Тиш тілін жұтып түсінбестік сіресу үстінде қалады. Оны көріп қатын жанды Гомес дереу жауапкершілікті өз қолына алып, "Ал не істейсің, мен өлтірдім" дегендей Уимсқа қарап жүзін жарқыратады. Ал біз Мартиша Гоместің артында қалып кетеді. Астынан алған кадрлардың бірінде ешқандай жерінен көрінбей тұрады да, әп-сәтте Гоместің оң жағынан пайда болады дейтін фильмнің қателігін байқап қоямыз. Бұның бәрін тыңдаған Уэнсдейді Гарреттің аузынан аққан көбік дейтін жері қызықтырады. Сөйтіп Уэнсдей ол неден болды екен деген сұрағымен соның мәйітін қазып алмақ болады. Уэнсдей қазып арасында Мартишадан да көмек сұрайды. Бірақ оның жауабы: Так ты мне не поможешь? Нет, спасибо, милая. Қазып болған соң, Уэнсдей мәйітті зерттеп, Гарреттің қылышқа түйрелмей тұрып, онсыз да өлім аузында болғанын анықтап алады. Осы кезде молаға полиция келіп, екеуін тәртіп бұзғаны үшін түрмеге жабады. Камерада ақ шіркін Мартиша мен Гомес бірін-бірін көріп, шөлдерін қандырумен болады. Уэнсдей ең мықты айғағын, яғни Гарреттің бір сұйықтықтың кесірінен көгерген саусағын кесіп алған екен. Осы кезде Уэнсдейдің көріпкелдік қасиетінің анда-санда ұйықтап қалатынын байқаймыз. Өйткені бағана денені қазып алған кезде, нағыз көріпкелдіктің қозатын уағында ештеңе болмай, дәл қазір саусақты Мартишаның қолынан екінші мәрте ұстағанда ғана көріпкелдіктің орнайтыны қызық екен. Жарайды, көрініске келетін болсақ, сол 1990 жылы бал басталмай тұрып, Гарреттің әкесі баласының қолына Белладонна уын ұстатады. Сол арқылы ол бүкіл Неверморлықтарды өлтіргісі келеді. Сонда Гаррет Гейтстің көздегені тек Гомес емес, одан да зоры, яғни бүкіл аласталған қауымды қыру болып шығады. Алайда төбелес барысында қалтада тұрған флакон жарылып, у Гарреттің денесіне жайылып кеткен екен. Ертесіне Мартиша мен Уэнсдей әкімнің кабинетіне айғағымен келіп, болған жағдайды түсіндіріп көруге тырысады. Және денені зерттеп, Гарреттің неден өлгені анық болса да, бүкіл шындықты неге жасырдың дейтін тергеулерін Нобылға төгеді. Біле білсек, Нобыл әкім болмай тұрып, алдында шерифтік қызметін атқарған етін. Ал Нобылдың айтуы бойынша, Гарреттің әкесі Неверморды және аласталған халықты жек көрген екен. Оның бірден бір себебі, 200 жыл бұрын оның арғы атасы мекен еткен жерді тартып алып, сол жерге Неверморды тұрғызған екен. Сондықтан бүкіл Неверморлықтарды түп тамырымен жою үшін Гарретке Белладонна уын ұстатқан делінеді. Ал әкім әлгі өзін ат тастаған докторға Гарреттің өлімі жайлы жалған құжаттар дайындатып, сол бойда істі жауып құтыла салған. Бұл шындықтың беті көпке тарап, Нобыл өз репутациясын сақтай алмай жаман атты болмас үшін, ол Адамстармен келісімге келуге мәжбүр болады. Солайша Уэнсдей мен Мартиша әкімнен Гоместі босатуын талап етіп, осы жерде істі жаба салуын сұрайды. Әкімде басқа амал жоқ, не істейді енді? Көріп отырғанымыздай, Гомес Адамс өз кінәсінен ақталып бостандыққа шығады. Мартиша мен Уэнсдейдің әңгімесін тыңдайтын болсақ, Мартишада да көріпкелдік қасиет бар. Бірақ олар тек жақсы көріністермен өтетін болғандықтан өзін көгершін деп атайды. Ал Уэнсдейдікі сүркеге қара негативтен құралған болашақ пен өткенді көретін болғандықтан оны қарға деп атайды. Осы кезде Уэнсдей көрінісінде Гуди Адамспен байланысқа шыққанын айтады. Ал Мартиша одан сақ бол, ол мыстандардың ішіндегі ең мықтысы, әрі кек қайтарудың жолында біраз қатыгездіктерді жасады дегендей ойын айтып Уэнсдейді ескертеді. Будь осторожна, Уэнсдей.
Гуди была сильной ведьмой. Сөйтіп шериф пен Гомес енді дос дей берсек те болады. Артынша бүкіл отбасы құшақтасып қоштасады. Осы уақытта әкім Гейтстер отбасының ісін қарап отырады. Ал мына жақта Энит те өз әке-шешелерімен қоштасу үстінде. Бірақ шешесі қайта-қайта өз ойын Энитқа байлап, оны қинап кемшілігін бетіне басқандай болады. Сол кезде Энит ашуланып, мен саған ұнайтын емес, өзіме ұнайтын іспен айналысамын деп қазмыр шешесін қуып жібереді де, әрқашан қызын қолдайтын әкесіне жылы қабақ көрсетіп қоштасады. Бианка оқу жылы біткен соң шешесі құрып жүрген секта бастаған іске қатысатын болып шешті. Бірақ ол істі орындаған соң мені жайыма қалдырасың деп Бианка шешесіне шарт қояды. Паксли Уэнсдейді қысып құшақтайды. Гомес Уэнсдейді сүйеді. Ал Мартиша Уэнсдейдің айналасындағы ауаны сүйіп, қолына өзі қарап шыққан директордың кабинетіндегі альбомды ұстатады. Уэнсдейдің есіне бір нәрсе түскендей болып, көп кідірместен директордың кабинетінен тап болады. Ол директордың метаморф екенін бетіне басады. Және Роуэннің кейпіне еніп жүргенін де біліп қояды. Ал директор Роуэннің әкесі сотта шу шығармай Невермордың тыныштығын қамтамасыз етуіне өз келісімін бергенін айтады. Оған қоса Роуэн өзінің телекинетикалық күшін бағындыра алмай шатыры кетіп, Уэнсдейді өлтіріп қоя жаздаған тағы есіне түсіреді. Сонда Уэнсдей, әкім де бір, сен де бір, екеуің де өліктерді көміп, шындықты жасыратын оңбағансыңдар дегенге келдіреді. Сонда директор, оның барлығы Неверморды ұрыс қауесеттен қорғап, оқушылардың қауіпсіздігін сақтап қалу үшін дей бергенде, Уэнсдей, Юджину это скажите. Как вы его защищаете? деп директорды үммәт қылады. Бір кезде даладан біреулер ойбай салады. Сөйтіп екеуі балконға шығып қараса, шайтан келіп отпен сиіп жазғандай мынадай жазу жазылып тұрады. Кейіннен Уэнсдей шешесі берген обсидиан бойтұмары арқылы Гуди Адамспен байланысқа шығып, өзінің бойындағы қасиетін шынықтыруды көздейді. Сөйтіп отырғанда майшамдар өшіп, Гудидің аруағы келе жатыр деп күтіп отырамыз. Сөйтсек тұштақай Эниттің кеп қалмасы бар ма? Сол уақытта біреу есіктің астынан түн ортасында Крекстоун сағанасына кел. Сол жақтан бүкіл жауапты табасың деп жазылған хатты сырғытып жібереді. Екеуі көп кідірмей аталмыш жерге барады. Энит қорқып сыртта қалады. Ал Уэнсдей ішке кіріп кетеді. Бір кезде бұрыштан достар хаппи бөздейлетіп атып шығады да сәрсенгүлді туылған күнімен құттықтайды. Оны елеп тұрған сәкең жоқ. Бірден көзі қабырғадағы жазуларға түседі. Соған қолын тигізу арқылы көріпкелдік шақырып Гуди Адамспен байланысқа шығады. Сөйтіп өз күшін бағындыруды үйретуін сұрайды. Гуди оны үйрену мүмкін емес екенін айтады. Артынша ол мына үйді меңзеп, осы үйді тауып ал деп Уэнсдейге үй жұмыстарын беріп тастайды. Уэнсдей бөлмесіне келіп, көрінісінде көрген дарбазаның бейнесін салып келтіреді. Әрі қарай Уэнсдей айналасына сыйлықтар қабылдай бастайды. Зат оған бір қорап береді. Оның ішінде ата-аналар тарапынан туылған күніне деп өліп қалған тиынның денелері жатады. Энит та құр қол келмей өзінің тоқып дайындап қойған қара шарфын сыйға тартады. Мына жақта директор әкім екеуі кешегі ауладағы отпен жазылған жазу туралы тақырыпты талқылап келе жатады. Естеріңде болса, алдында әкімнің жексұрын баласы балда керемет кетчуптар сыйы дейтін шоу көрсетіп, бұзақылық жасаған етін. Соны ескеріп директор сол баланы кінәлап, соның көтеніне қамшы керек дегендей әкімге бала тәрбиесін қадағалау туралы түсінігін шайнайды. Уэнсдей көгалға қарап, мына жазу нені білдіретінін түсіне алмай тұрады. Осы уақытта оның қасына Ксавие келіп әңгіме айта бастайды. Уэнсдей жұмбақ шешіп тұрғанда мазасын алмауын сұрап, әрмен қарай өкпелеуін жалғастырады. Не знала, что мы снова разговариваем. Если передумаешь и понадобится помощь, ты знаешь, где меня искать. Мына жақта әкімнің баласы терезе сүртіп жатқанда, Бианка келіп, оның қолындағы секталық білезікті байқап, оны шешуін сұрайды. Уэнсдей ұйқыдағы Юджинге қаншалықты туылған күндерді тойлаған жақсы көретінін айтып тұрады. Сосын бала кезінде ата-аналарының ең керемет сыйлығын есіне алып, арахнофоб көрермендердің жүйкесін қыттықтайды. Сөйтіп тұрғанда палатаға психолог Кинбот кіріп келеді. Екеуі әрбір кездесуінде сөзге келіп салғыласа беретін жақсы білеміз. Бұл жолы Уэнсдей оның қолындағы раушан гүлдеріне назар аударады да палатадан шығып кетеді. Әкім Гейтстер әулетінің өлімі жайлы куәліктердің көшірмелерін сұратады. Уэнсдей кафеде Крекстоун жайлы кітап оқып отырады. Тайлер оған кофе әзірлеп алдына қояды. Екеуі туылған күн, торт және басқа да сілекей әңгімелер айтумен болады. Бір кезде Уэнсдей әлгі көрінісіндегі дарбазаны Тайлерге көрсетеді. Тайлер өзін пайдалану құрбаны сезініп орнынан тұрып кетеді. Артынша кафеге шериф кіріп келеді. Уэнсдей орнынан тұрып Гейтстердің үйіне ену керектігін айтады. Шериф миымды ашытпаш, шаруаң шамалды емес жерлерге тұмсығыңды сұқпаш дегенге келтіреді. Кейіннен Уэнсдей суретші Ксавиеге жолығып, одан көмек сұрайды. Ол әрбір таңда жүгіру жаттығуларын орындап жүргенде көріп өтетін дарбазасының суретін көрсетеді. Уэнсдейдің іздеп жүргенде осы етін. Содан зат шүберекпен жауып қойған суретін ашып жіберіп, Ксавиенің өнерін паш ететіндей әрі қарай Уэнсдейдің бейнесі жайлы әңгіме болады. Кафеде Бианка қымызын ішіп отырғанда қасына Тайлер келіп, Уэнсдейдің ұмытып кеткен шарфын соған апарып беруін сұрайды. Сөйтіп орнынан тұра бергенде қасына Лукас келіп, әлгі білезікті шешкенін айтып тіл алғыштығын көрсетеді. Артынша екеуі жанға жайлы әңгімелеседі. Мысалы, Бианка өзінің шешесіне тәуелсіз сирена екенін дәлелдегісі келеді. Ал Лукас балдағы биді бұзу себебі алдында Крекстоун ескерткішінің өртеніп кетуі салдарынан әкесінің
абыройы аяқ астына тапталып кетуінен дегендей, екі кейіпкердің қылықтары қанша жерден жағымсыз болса да, бұларды түсінуге болады деген шешімге келеміз. Уэнсдей дегеніне жетіп, ізделінді дарбазаны тауып келеді. Гейтстер тұрған үйдің табалдырығына жете бергенде, үйден әкім шығып қалады. Ол шерифпен телефон арқылы сөйлесіп, кафеде кездесу тағайындайды. Зат оның көзін алдау мақсатымен тас лақтырады. Сол сәтті пайдаланып, Уэнсдей дереу соның көлігіне кіріп жайғасып алады. Кешке қарай Нобл кафенің маңына тоқтап, көлігінен шыға бергенде, көк Кадиллак мінген бейтаныс көтек әкімді жол ортасында қағып өтеді. Оның куәсі болған шериф пен Уэнсдей жедел жәрдем шақырып, оның тірі екеніне көздері жетіп, әрі қарай кафеде отырып болған жағдайды талқылайды. Уэнсдей шерифке көмек қолын созып, қылмыскерді анықтау әңгімесін айтады. Не де болса, ол қылмыскер әкімнің Гейтс отбасы туралы бір нәрсе біліп, оны шерифке айтуға келе жатқанда, біреу оны қастандықпен қағып өлтірді деген тұжырым Уэнсдейдің аузынан атып шығады. Мына жақта директор жүрген жерің былық болды ғой деп Уэнсдейге ұрсып жатады. Нәтижесінде Уэнсдейге Крампустың төңірегінен асуға тыйым салынатын болып шешілді. Уэнсдей өзінің романына кіріседі. Осы уақытта қасына мисс Торнхилл келіп, оның қал жағдайын сұрайды. Артынша үлкендердің тірлігіне тұмсығын сұқпасын деп Уимстің кітабын ұстатады. Сонда Уэнсдей мені онсыз да түзейтін психолог және ата-анам бар. Маған бұдан артық азап керек емес деп мисс Торнхиллді қуып жібереді. Уақыт өте келе Уэнсдей таксофон арқылы Тайлермен байланысқа шығып, көзге түспей Гейтстің үйіне ену жоспарын айтады. Ал Тайлердің тапсырмасы түнге қарай Уэнсдейді көлікке отырғызып, сол жаққа жеткізу. Сөйтіп тұрғанда бөлмеге Тайлердің әкесі кіріп, Уэнсдеймен сөйлеспе, ол қауіпті мыстандардың бірі дегенге келтіреді де, артынша әйелін есіне түсіріп, әкімнің қал жағдайын білуге аттанады. Үйтіп түн болады. Уэнсдей Энитті көндіріп, өз жоспарын орындау үшін командасына қосып алады. Тайлер Невермордың қақпасында күтіп тұрады. Біраздан соң Энит пен Уэнсдей көлікке жайғасып, Гейтстердің үйіне келеді. Мына жақта Ксавье Уэнсдейді іздеп терезеден тоқылдатады. Ешкім үн қатпаған соң ол әйнекті айналдырып бөлмеге кіреді. Сөйтсе бөлмеде тек зат қана отырады. Ол Уэнсдейдің қайда екенін айтып береді. Сол уақытта трио үйге кіріп, әкімді қағып кеткен көлікті тауып алады. Әрі қарай үй дәлізін бойлай кітапхананы кездестіреді. Уэнсдей шұқылау шеберін іске қосып, дәл қазір осы жерде біреу болғанын анықтап алады. Өйткені майшамдар әлі де жылуын жоғалтпаған екен. Сөйтіп хоррор әдеті бойынша кейіпкерлер не істейді? Дұрыс, екіге бөлінеді. Тайлер бірінші қабатта, ал Уэнс пен Энит екінші қабаттарда тіміскілеумен болады. Сөйтіп екеуі бір бөлмеге кіріп, ақ раушангүл мен LG атаулы қобдишаны байқайды. Ақ раушангүлді соңғы рет біз қайдан көрдік, білесіңдер ме? Жарайды, таппасаңдар паузаға қойып ойланып алсаңдар болады. Содан тап осы сәтте астында Тайлердің жан даусы шығып, құбыжыққа таланып жатқаны жайлы белгі бере бастайды. Екеуі бұнысы не істеп астыға түсейін деп тұрғанда, құбыжықтың түспеңдер деп аталатын көлеңкесі көрініп, қыздар ас үйдегі лифтке тығылады. Ішіне кірген соң Энит қатты қорыққаннан бұтына сиіп жібере жаздайды. Осы кезде Эниттің сыйлаған шарфы әйтеуір бір нәрсеге жарап қалады. Сөйтіп отырғанда құбыжық күшіне еніп, лифтті тырнай бастайды. Екеуінің бағына қарай жіп үзіледі де, кейіпкерлер төмен түсіп, жертөле жақтан бір-ақ шығады. Екеуі деп орындарынан тұрып, осы жерде тіміскілей бастайды. Су жүрек Энит тереземен сыртқа шығып кетеді. Тас жүрек Уэнсдей әлгі өлген адамдардың кесілген дене мүшелерінің осы жерде сақталатынын біліп алады. Оған тамсанып тұруға уақыт жоқ, өйткені құбыжық міне төмен түсіп, жақыннан танысуға таяп қалады. Сондықтан Уэнсдей де көп ұзамай сыртқа қашып шығады. Артынша жараланған Тайлерді тауып алып, оған алғашқы доғдырлық жәрдем көрсетеді. Бір кезде ай жоқ, шай жоқ, орман жақтан Ксавье пайда болып, көмек қолын бергенсіп, бізді тағы да күдіктендіреді. Артынша Уэнсдей бастаған квартет Тайлердің үйіне барып, оның жарақатын емдеу процесін сол жақта жалғастырады. Сол сәтте шериф қызметінен келіп қалып, жастардың отырысына ортақтасады. Уэнсдей не болғанын айтып, нағыз дәлелдерді көрсету үшін Гейтстің үйіне жетектеп әкеледі. Алайда белгілеп кеткен жертөле жаңа туған сәбидей пәк әрі тап-таза бола қалып, Уэнсдей тағы шериф алдында сандырақтау ауруына шалдыққандай көрініп, оның сенімінен түбегейлі шығады. Осы сәттен бастап шериф Уэнсдейге Тайлермен сөйлесуге тыйым салады. Кейіннен оған директор әдеттегідей ұрысады. Одан басқа не істейді енді екеуі? Сонда Уэнсдей Роуанның қолындағы суретті көрсетіп, Крампусқа үлкен қауіп төніп тұрғанын айтып, Невермордың қауіпсіздігін уайымдаған директордың көзін ашып береді. Директор оны бір жолға кешіреді. Бірақ келесіде аямайтынын айтып, Невермордан шығарып жіберетінін ескертеді. Уэнсдей бөлмесіне келсе, Энит жолынып киімдерін жинап басқа бөлмеге көшкелі жатады. Уэнс қалсаш деп бір ауыз айта бергенде, Энит ашуланып, сен тек өз пайдаңды ойлау мақсатында бізді пайдаланасың. Одан да бізді ілестірмей өз былығыңа өзің батып жүре берші дейді де құрбысын тастап кетіп қалады. Осы кезде Уэнсдей бірінші рет жалғыздықтан жапа шегіп терезенің алдында мұңайып отырып қалады. Бір кезде әлгі Гейтстің үйінен алып шыққан қобдишасын шұқылап отырғанда, астынан объективке өзі тұспалған суреттерді көріп, қылмыскердің назарында өзі басты рөлде ойнап жүргенін түсініп қояды. Әрі қарай шындыққа жақындап, куәгер адамдардың ажалға ұшып жатқанын байқап, өзі қылмыскердің нысанасы емес, керісінше сол қылмыскерді аңдушы дүрбі ретінде сезініп, өліп кетсе де істі соңына дейін апаратынын айтып, өз-өзімен қоса көрермендерді де жігерлендіреді. Ал мына жақта аппаратта ес-түссіз жатқан әкімді белгісіз қара қолғаптағы біреу қастандықпен өлтіріп кетеді. Ертесіне халық сол әкімнің денесін шығарып жерлеп жатады. Әдеттегідей мүрде мен некролог
психологты сүйетін Уэнсдей еш кешікпей аталған орнынан табылады. Енді оның тапсырмасы өзін аңдып жүрген қылмыскерді табу болып саналады. Сөйтіп соған қарап тұрған күдіктілердің барлығын көз қырымен қарап шығады. Уэнсдей не де болса қылмыскер арамызда деген тұжырымға келеді. Бір кезде арт жақтан қара киімді бейтаныс жан талдан талға тығылып ойнап жүргендей болып көрінеді. Уэнсдей оның кім екенін анықтау мақсатымен қыр соңынан жүгіріп орман жақтан бірақ шығады. Бірақ қара адам көз алдынан ғайып болады. Хоррор фильмдерде көз алдыңнан біреу жоғалса, ол қайдан шығады? Дұрыс, арттан шығады. Сөйтіп Уэнсдей фильм бойы екінші эмоциясын көрсетіп, Фестер көкесінің келгеніне қуанып кетеді. Біле білсек, Фестер кезінде Уэнсдейге осындай кунг-фу өнерін үйреткен етін. Сондықтан бұзақылар Уэнсдейді көрсе, жерге жата қалатыны да содан. Екеуі біраз әңгіме айтып, қал жағдайларын сұрап болған соң, Юджиннің сарайына келіп қонақтайды. Осы жерде Уэнсдей құбыжықпен алысып жүргенін айтып, соның суретін Фестерге көрсетеді. Фестер көкесі тіпті оның атын да біледі екен. Таныс қойыңдар, енді осы сәттен бастап құбыжықты Хайт деп атайтын боламыз. Бір қызық жайт, Неверморда Хайт жайлы ешқандай ақпарат берілмейді екен. Осы кезде Фестер Натаниэль Фолкнердің күнделігі жайлы айтып қалады. Ол күнделікте бүкіл құбыжықтар жайлы мәлімет бар. Ол күнделік қай жерде сақталады деп ойлайсыңдар? Әрине Белладонна кітапханасында. Сөйтіп екеуі түнге қарай сол кітапханаға түсетіндей етіп келісіп алады. Және Фестерге ешкімнің көзіне түспей жүр дегендей талап қойылады. Уэнсдей бөлмесінде романын жазып отырып, Қобдишадағы Лорел Гейтстің кім екенін біліп алғысы келеді. Егер ол 32 жыл бұрын суға ағып өлген болса, онда оның бөлмесіндегі төсекке кім жатып жүр деген сұрақтар Уэнсдейді мазалайды. Бір кезде бөлмеге Энит кіріп, үшінші рет бір нәрсені ұмытқан сияқты сылтауратып, Уэнсдейдің қал жағдайын сұрайды. Энит телефонмен сөйлесіп Уэнсдейге маза бермейді. Уэнсдей баспа машинасын тықылдатып, роман жазып Энитқа маза бермейді дегендей қызу талқылау қозғалып, түбінде екеуі бала құсап тағы да ұрсып тынады. Кешке қарай Уэнсдей екі шертпегін орындап Белладонна жертөлесіне түседі. Бір қызығы, есікті ашу үшін Уэнсдей екі шертпек орындағанын біз жақсы білеміз. Бірақ мына жерде Уэнсдей екі қолмен 4 шертпек орындаса да есік ашыла береді екен. Содан ішке кірсе, бұл жерде Ксавие жүр екен. Уэнсдей оны Хайт ретінде көріп, бүкіл теорияларын бетіне басады. Мысалы, Роуэнді Хайт тырнаған кезде жақын жерде жүрді. Лашықтан сығалап қашып кеткен кезде ізін суытпай табыла кетті. Және Тайлерді жарақаттаған кезде ыңғайлы уақытта жоқ жерден пайда болды дегендей ғой. Бұның бәрін естіп алып, Ксавие қайтадан Уэнсдейге ренжіп кетіп қалады. Артынша Фестер шығып, өзінің айтқан сейфін тауып, оны затқа ашқызып, ішінен күнделікті алып береді. Кейіннен үшеуі бөлмеде күнделікті ақтарып отырып, Хайт туралы мәліметтер біліп алады. Хайт өте кекшіл әрі агрессивті құбыжық. Ол адам кезінде кез келген жарақат немесе химиялық түрткілердің әсерінен қозып, өз-өзін ұстай алмай құбыжыққа айналып кетеді деп сипатталады. Сонымен қатар Хайт өз иесіне жақсы бағынатын ит сияқты сұмдықтардың бірі болып шығады. Осы кезде қылмыскер біреу емес, екеу екені анықталады. Сөйтіп отырғанда бөлмеге мисс Торнхилл кіріп келеді. Фестер көзді ашып жұмғанша тұрған орнынан жоқ болып ойыншықтардың арасына тығылып үлгереді. Оған Уэнсдейдің өзі таңғалып қалады. Торнхилл Энит пен Уэнсдейдің арасындағы кикілжің жайлы сұрайды. Уэнсдей бөлмеде жалғыз өзі тұра беретінін айтады. Торнхилл оған келісіп бопты дейді де шығып кетеді. Ксавие өз сарайында біреумен телефон арқылы сөйлесіп жүреді. Уэнсдей оны ұстап алып, кіммен сөйлесіп жүргенін білгісі келеді. Шекесі тырысқан Ксавие оған жауап беруден бас тартып сарайына кіріп кетеді. Уэнсдей мен Фестер оның велосипедіне хабарлағыш жапсырып, өздері монитордан аңдып отырады. Артынша далматинистеріне отырып ізіне түседі. Сөйтіп Ксавие мен психологтың кездескенін байқайды. Ксавие түсінде психологтың өліп қалғанын айтады. Біраздан кейін Уинс директордың кабинетіне келіп Кимбот жайлы өсек айтқысы келеді. Сөйтсе Кимботтың өзі осы жерден табылып, Уэнсдейдің өсегін тыңдауға қарсы болмайды. Уэнсдей шамалы ыңғайсызданып кешірім сұрайды да, құрсын сабағымды оқиын деп шығып кетеді. Уэнсдей мен Фестер кафеде отырып Хайтты талқылайды. Қастарына Тайлер келіп, Уэнсдейге әдеттегідей кофе ұсынады. Оны Фестер тартып алады. Уэнсдей Фестерді Тайлермен таныстырады. Тайлердің өзі күнделіктегі бейнеленген Хайтқа түседі де, өткен түнде Гейтстің үйінде осы құбыжық шабуыл жасағанын айтады. Бір кезде кафеге шериф кіріп келіп, банк тонаған ұрыға іздеу салады. Фестер өз әдетіне басып, бөтен көзден дем арасында жоқ болады. Қағаздан байқағанымыздай Фестер құр қарап жүрмей, бір нәрсені бүлдіріп жүргеніне де көзіміз жетеді. Екеуі оны көрмегенін айтып, шерифтен құтылады. Арасында шериф баласына Уэнсдеймен кездесуге тыйым салғанында есіне түсіп, Уэнсдейге қойса енді деген көзімен қарай бергенде, Тайлер оған тұрып беріп, қасына өзі бірінші жақындағанын айтады. Әңгіменің соңында Тайлер Уэнсдейді Крэкстоун сағанасы орналасқан жерге кездесуге шақырады. Я приду к тебе. В 9 вечера у склепа Крэкстоун. Түнде екеуі аталған жерде кездеседі. Тайлер қыздың көзін байлап, керемет қылып безендіріп қойған орынға келіп сюрприз жасайды. Және Уэнсдейге арналған хоррор фильм қойып береді. Білмеймін, әйтеуір мына болып жатқан кадрлар Уэнсдейді қатты қорқытатын сияқты. Сол уақытта орманда шериф күдікті Фестердің мотоциклін тауып алады. Сөйтіп көліктің иесін әрмен қарай іздеуге салады. Мына жақта екеуі сеанстарын аяқтайды. Ты только не злись, но я все-таки скажу. Одной дружбы мне мало, я хочу большего.
Екеуі бір-біріне бетпе-бет қарайтын сәті тақап қалғанда, Тайлер арбау сөздерімен Уэнсдейді сындыра бастайды. Сөйтіп, «Әй, осындай сәтті бұзған шериф Галпинге рахметімізді айтамыз». Шериф ормандағы мотоциклді тауып алғанын айтады да, Даже спрашивать не буду, что вы тут делаете, но я вас сегодня не видел. деп бетін басып көмекшілермен бірге шығып кетеді. Уэнсдей бөлмесіне келеді. Келсе затты біреу пышаққа қадап іліп кеткен екен. Онымен қоса күнделікті біреу алып кеткен. Уэнсдей дереу жарақат алған затты Фестерге әкеп, оған дефибрилляторлық көмек көрсетеді. Если умрешь, я тебя убью. Басында зат ешқандай өмір белгілерін бермей сіресіп жатады. Арасында Уэнсдей тіпті үшінші эмоциясын көрсетіп үлгереді. Нәтижесінде Фестер маладестік танытып, әйтеуір затты қалыпқа келтіреді. Зат есін жиған соң Уэнсдей одан мұның бәрін кім істегенін сұрайды. Подкрались сзади. Трусы. Тот, кто это сделал, будет страдать. Артынша Уэнсдей Фестерге тез-тез табан жалтырату керек, әйтпесе полицияға ұсталып қалатынын айтады. Уэнсдей директордың кабинетіне келіп, болған сұмдықтардың бәрін рапорттайды. Оның бәрін Торнхилл тыңдап тұрады. Оны екеуі байқап кабинеттен қуып шығады да, әрі қарай әңгімелерін жалғастырады. Арасында директор каминге сол қолмен таянып тұрма, әлде оң қолмен ба, өзі де ұмытып, кадр арасында тұрысын өзгертіп үлгереді. Фолкнер много лет изучал Хайдов. Директордың айтуы бойынша, Хайдты зерттеген Фолкнер өзі сол құбыжықтың қолынан өлген екен. Хайд негізінен өте өзгергіш, бірде көл, бірде шөл құбыжық болғандықтан, олардың табиғатын зерттеу мүмкін болмаған. Сондықтан оларды 30 жыл бұрын Невермордан қуғаны да содан екен. Директор сол бастан Хайдты біліп жүрген екен. Бірақ ол Я защищаю всю Академию Невермор, знаете ли, в том числе и вас, мисс Адамс. деген себеппен ешкімге айтпаған болып шығады. Уэнсдей аулада келе жатады. Оның алдынан Бианка шығып, әкімнің өліміне қатысты белгілерді тапқанын айтады. Сөйтіп Уэнсдейді жетектеп Белладонна кітапханасына апарады. Оларды Лукас күтіп алып, әкесінің компьютерін шұқылап отырып, Лорел Гейтс туралы мәліметтерді тапқанын Уэнсдейге көрсетеді. Сонда Уэнсдей Гейтс отбасының ішінен шыққан, әлгі суға ағып кеткен Лорел Гейтстің түрлі бетперделерді ауыстырып, Невермордан кек алу мақсатымен арамызда тірі жүр, және Хайдқа сол иелік етеді деген тұжырымға келіп, Валерий Кинботтың үйіне жетіп келіп, қобдишасын ұстатып, ал енді мойында дегендей тергеуін бастайды. Оған қоса Юджиннің палатасын алып келген Раушан Лорел Гейтстің үйінен де табылғанын айтып, барынша Кинботты күдікті қылуға тырысады. Ол аздай әкім аппаратта жатқанда оттегі шлангасын ажыратып тастағаны да Кинботтың тірлігі сияқты болып көрінеді. Сонда Кинбот Уэнсдейдің құйтырқы сөздеріне шок болып, жындыхана басшылығына қоңырау шалуға көшеді. Одан қорқып тұрған Уэнсдей жоқ. Өз ісіңе жауап дайындай бер дейді да Уэнсдей сыртқа шығып кетеді. Сол кезде Кинбот директорға хабарласып, Уэнсдей ендігі басыма шығып кетті, мынауың не деген әңгімесін бастай бергенде, келесі бөлмеден тықырлаған дыбыс естіледі. Кинбот есікті ашып қалса, Хайд «Уа!» деп Кинботқа шабуыл айтып кетме. Қай жеріне келді? Хайд Кинботқа шабуыл жасап, оны ауруханадан бірақ шығарады. Бірақ өкінішке қарай шериф оның о дүниелік болғанын хабарлайды. Сонда Уэнсдей бұл іске нүкте қоймаса болмайды деп керекті тыныс белгісін іздеп Ксавиенің сарайынан шығады. Уэнсдей оның мына суретін, Роуэннің ингаляторын, Юджиннің көзілдірігін, өзінің суреттерін және Кинботтың алқасын көрсеткенде Ксавиенің түрі бұзылып кетеді. Тап осы кезде ішке полиция еніп, пышақ ұстап жарасып тұрған Ксавиені ұстап бөлімшеге алып кетеді. Уэнсдей бәрін тындырғандай болып бөлмесіне келсе, Энит өз төсегін жөндеп бөлменің жартысына жайғасып жатады. Уэнсдей не оқпал, тиіштік па дегендей сұрақтарын қояды. Энит сағынышын білдіріп, бұдан былай тату-тәтті тұрайықшы деп достығын нығайта бастайды. Осы кезде Энит Тайлермен болған кездесудің аяқсыз қалғанынан хабардар екенін білдіріп, оның кафеде түнгі ауысымда жұмыс істейтінін айтып кездесу жалғасын тапсын деген оймен Уэнсдейді сол жаққа қуып жібереді. Уэнсдей еден жуып жұмысын аяқтап жатқан Тайлерге келіп сезімін білдіре бастайды. Ол сезім мынадай жабысуға әкеп соғады. Бірақ бұл әрекет көпке ұзамай Уэнсдейдің шешуші көріпкелдігі ұстап, Валерий Кинботтың өліміне кім кінәлі екені және Хайд құбыжығы Тайлер болып шыққаны анықталады. Уэнсдей есін жиып, ең алғаш жабысқан арманындағы жігіттің кісі өлтіргіш құбыжық қылмыскер екенін түсініп, не күлерін не жыларын білмей, алды-артына қарамай қаша жөнеледі. Ертесіне Уэнсдей қайтадан осы уақытта Тайлермен кездесу жариялайды. Тайлер аталған орнынан табылады. Уэнсдей кеше сүйіс кезінде не сезінгенін айтады. Бойда Уэнсдейдікіндей көріпкелдік қасиет болса, кез келген адамға із кесушілік маман болудың да қажеті жоқ. Бұлай айтқанда, бүкіл маусым бойы Уэнсдейдің мыңдаған іздеу, зерттеу, тіміскілеу жұмыстарын бір ғана 7-ші сериядағы көріпкелдік шешіп береді. Солайша Уэнсдей Тайлерді айыптай бастайды. Ал Тайлер әрине оны теріс деп мойындамай қояды. Бір кезде арттан Бианка бастаған сиреналық топ Тайлерді қоршап алады. Бианка сиреналық дыбыстарымен Тайлерді ұйықтатып Ксавиенің сарайына алып келеді. Осы жерде Тайлердің аласталған екені мәлім болады. Уэнсдей өзінің садистік өнерімен мақтанып, Тайлерді азаптау құралдарымен шындықты мойындатқысы келеді. Оны көрген топ шыдай алмай сарайдан безіп шығады. Тіпті Бианканың өзі бұны жай ғана директорының алдына апаруды ұсынады. Сонда да Уэнсдей қатайып алып электрошоктарын дайындап, балға
қағасын қолына алып іске кірісе бергенде, Галпин есікті ашып, осы менің баламды көрсең жының бар ма дегендей Уэнсдейді тоқтатып бөлімшеге алып кетеді. Бөлімшеде қой аузынан шөп алмас Тайлер жәбірленуші ретінде қағаздарға қол қойып жатады. Уэнсдей Тайлердің хайт екенін жария қылады. Бірақ әдеттегідей жынды Уэнсдейдің сөзіне ешкім сенбейді. Сонда да Уэнсдей тілмен жаққа сүйеніп алып, Галпинді сақтандыруын тоқтатпайды. Галпин, Ксавиені ұстап бердің, бізге үлкен үлесіңді қосып жатырсың. Енді аяқ астына тапталмай бізге жұмыс істеуге мұрша берші дегендей өтінішін айтады. Директор да оны сабырға шақырады. Сөйтіп Уэнсдей бөлімшеден шығып бара жатқанда оны Тайлер тоқтатып, өзінің істеген жауыздықтарын айтып, алда әлі нағыз концертті көрсетем әлі, көресіңдер деп Уэнсдейді қорқытады. Біраздан кейін, осы уақытқа дейін Уэнсдейдің әрбір жасаған косяктарына шыдап келген директор енді оны Невермордан босатуды шешеді. Тайлер, это Хайд. Хотелось бы мне вам верить. Дайте мне немного времени, и я докажу, что они Хайды. Времени больше нет, и никаких больше уступок, Уэнсдей. Нәтижесінде Уэнсдей бәрімен қоштасып, ертесіне үйіне кететін болып шықты. Амал таппаған Уэнсдей Ксавиені түрмеден босатып алуға көшеді. Ксавие түсінбестікпен қарап, одан не болғанын сұрайды. Уэнсдей оның кінәлі емес екенін айтады. Оны қалай білдің деген сұраққа Уэнсдей Тайлермен сүйісіп тұрғанда көрініс арқылы түсінгенін хабарлайды. Сонда Ксавие, мен мына жақта түрмеде отырғанда сендер соны тойлап сүйісіп үлгердіңдер ме деп одан бетер ашуланып бостандықтан бас тартады. Уэнсдей мына суретті көрсетіп, Неверморға үлкен қауіп төніп тұрғанын оған ескертеді. Сонда Ксавие, егер сен бұл жерде болмасаң, мұндай қасірет Неверморда орнамайды. Сондықтан көзіңді құрт деп әңгіменің нүктесін қояды. Ертесіне Уэнсдей заттарын жинап Энитпен қоштасады. Энит Юджиннің тәуір болып есін жиғанын хабарлайды. Әрі қарай Уэнс шығып бара жатып Бианкамен қоштасады. Және оның қасына Торнхилл жетіп келіп, соңғы гүлін ұстатып үлгереді. Директор осы бәледен құтылған рас па өтірік па дегендей, бұл жолы Уэнсдейді өзі шығарып салғысы келеді. Жол жөнекей Уэнсдей Юджиннің қал жағдайын сұрауға кіреді. Ай, кіргені қандай жақсы болды. Юджин онымен пайдалы ақпараттармен бөлісе бастайды. Естеріңде болса, үңгірдегі айғақтарды жойып өртеп қашқан қылмыскер Уэнсдейдің пайымдауынша Валерий Кинбот еді ғой? Жоқ, ол емес екен. Юджиннің айтуы бойынша оның аяғында қызыл тәпішкесі болған екен. Ал қызыл аяқ киімді бізде кім киіп жүреді? Ол әрине Мэрилин Торнхилл. Уэнсдей оны тергеуге келіп, Лорел Гейтс ол сенсің, болды маскаңды шеше берсең болады, біз біліп қойдық деп әңгіменің басын бастайды. Басында Торнхилл қыздың айтқанын сандырақ көріп, мойындамай сөзден секіре береді. Уэнсдей Тайлердің өзін шақырып, Торнхиллдің істегенін соның көзінше бетіне басады. Алғашында Уэнсдейдің пайымдауы бойынша, Тайлерді Валерий Кинбот өз психологиялық гипнозымен бағындырып жүрген іспетті болады. Сөйтсе Торнхилл оны өсімдік сығындыларының көмегімен қоздырып өзіне қаратып алған екен. Тайлер құбыжыққа айналған кезде бұл басында қорқып, оны үңгірдің ішінде кісендеген екен. Кейіннен ол үңгірдің сырт көзге табылғандығын біліп, өзі келіп Юджиннің көзінше өртеп кеткен. Және артынан куәгер қалдырмас үшін Тайлерге Юджинді тырнатқан осы қаншық болып шығады. Сонымен қатар Валерий Кинбот шындыққа жақын қалғанын білгенде, оны Торнхилл Тайлер арқылы өлтірткен екен. Бір кезде Торнхилл істің арты ашылғанын түсініп, Тайлерге қарап Уэнсдейді өлтір деп бұйрық береді. Ал Тайлер емес, метаморф директор Уимс болып шығады. Осы кезде неше түрлі адамға айнала алатын мүмкіндігі бар директор Джеки Чанға айналып Торнхиллді тепкілеп тастайды деп ойлап отырсақ, бұл аладыда мойнына укол салғызып ырбиып өле салатыны бар емес пе? Және осы кезде біз биология апай Торнхилл емес, Лорел Гейтс екенін де өз аузынан естиміз. Меня зовут Лорел! Әрі қарай Уэнсдейді назар директорға алып кеткенде, Лорел қолына күрегін алып Уэнсдейді пәріп жіберіп ұйықтатады. Бұл сұмдықтың бәрін зат бір қуыста аңдып тұрады. Мына жақта сағызды бөлісе алмай жатқан Энитке Юджин хабарласады. Ол Торнхиллдің жауыз екенін айтып, Энитті Аякстан қызғана бергенде, бөлмеге зат кіріп келіп, бұларға ана жақта сұмдық болып жатқанын жеткізіп келеді. Осы жерінде Энит Аякстың Беладонна ұйымынан екенін біліп қояды. Мына жақта Юджин бәрін естіп алып, достарына көмектесуге аттанады. Шыны керек, кейін бұның көмегі қаттырақ тиетін болады. Қазір көресіңдер. Аулада қанды толған айдың уақыты келіп жетті. Лорел Крэкстоун сағанасында Уэнсдейді қолынан асып байлап қояды. Осы жерінде Пилигрим әлеміндегі оригинал кітапты осы ұрлап кеткені анықталады. Және әрбір өлген құрбандардың кесілген дене мүшелері Крэкстоунды қайта тірілту амалы үшін жасалғаны да мәлім болады. Ал бұл жерде не үшін Уэнсдей керек дейтіндерің болса? Гуди закрыла склеп Крэкстоуна на замок крови. Ты тот самый ключ. Алдында Уэнсдейдің көрінісіндегі Гудидің айтып тұрғанын да еске түсірсек болады. Ты и есть ключ. Сондықтан ең негізгі кілттің Неверморға түскені қандай жақсы болды дейді де, Лорел өз ісін орындауға кірісе бастайды. Мына жақта шериф Ксавиені басқа жаққа алып бара жатқанда, оған көмекшісі хабарласып, Юджиннің палатадан жоғалып кеткенін хабарлайды. Бірақ бүкіл полиция көліктерінің дөңгелектерін біреу тесіп тастағандықтан барлығы маңырап қызметтерін орындай алмай отырады. Сол себепті шериф Галпин кері бұрылып артқа қайтуға мәжбүр болады. Сол уақытта Лорел Уэнсдейдің алақанын тіліп, оны діттеген орнына басады. Артынша кітаптағы қарғыс дуаларды оқып, Крэкстоунды тірілту рәсіміне үлесін қосады. Бір кезде тиісті ауа
ауа-райы орнап, әрбір мүшеге тоқтар қатынап, ойбай қасқа түтіндердің арасынан Крэкстоун тіріліп шығады. Сол уақытта Уэнсдей кісендерден босанып, Крэкстоунға бетпе-бет тұра қалады. Крэкстоун асатаяғын іске қосып, Уэнсдейдің қозғалысын шектеп, ішіне пышақ сұғып, ол аздай оны айналдырып жарақатын ауырлатады. Содан өзі Неверморлықтарды жою ісіне кіріседі. Энит пен Аякс Белладонна кітапханасына түсіп, маңызды сұрақ-жауап айдарын ұйымдастырады. Как ты мог состоять в тайном обществе и не сказать мне? На то оно и тайное. Бір кезде Бьянка бастаған топ жертөлеге түсіп, барлығы ақылдасып бір ойға келеді де, Сирена әуені арқылы Неверморлықтарды эвакуацияға шақыруды шешеді. Мына жақта әлсіреген Уэнсдейдің қасына Гуди Адамс келіп, Крэкстоунның жүрегін бір нәрсемен шаншып өлтіруге болатынын айтады. Артынша оның мойнындағы бойтұмар арқылы Уэнсдейдің денесіне еніп алады. Осы кезде Уэнсдей өзін күшті сезініп, денесіндегі жарақаттар тез жазылып кеткенін байқаймыз. Жолда шериф Тайлердің GPS-ін аңдып, әрі қарай оның артынан жаяу аттанады. Ал машинада Ксавье кісендеулі күйде қалады. Неверморда Бьянка өзінің перегарымен оқушыларды қауіпсіз жерге көшіру процесін қолға алып жатады. Орманда Энит жүгіріп келе жатып, мұрнының пұшық екенін сезіп тоқтап қалады. Сөйтсе, оның қасқырға айналатын шағы жетіп, айға қарап ұлый бастайды. Ал жақын жерде Уэнсдей оның ұлығанын ести бергенде, алдынан Тайлер шығып, соның көзінше Хайтқа айналады да Уэнсдейді өлтіру әрекетіне көшеді. Соңғы сәтте қасқыр Энит Уэнсдейді құтқарып, әрі қарай құбыжықтар шайқасы орын ала бастайды. Уэнсдей қарап тұрмай Крэкстоунды тоқтатуға бет алады. Неверморда Крэкстоун өз күшіне еніп, асатаяғымен көрінген нәрсені өртей бастайды. Ксавье бүкіл қызықты өткізіп алғанына іші ашып, сол бойы машинада қамалып отырады. Бірақ оны босатып алуға зат көмекке келеді. Шерифтің гаджеті өше бастайды. Дәл сол кезде жақын маңда құбыжықтардың дауыстары шығады. Қаруланған шериф бірден сол дауыстың артынан қуып кетеді. Сөйтіп мынадай шайқастың куәсі болып, Хайтты тапаншамен дер кезінде атып тоқтатады. Галпин не может быть түрімен таңғалып тұрғанда, Хайт өз әкесіне қарай тап береді. Соңғы сәтте Энит шерифті құтқарып, Хайтты екі айналып бір теуіп залалсыздандырады. Осылайша елдің тәртібін түзеймін деп жүрген шериф өз баласының тәртібін қадағалауға қолы тимеген болып шығады. Энит бірте-бірте өзіне келе бастайды. Уэнсдей қолына семсер алып Крэкстоунды тоқтатпақ болады. Осы сәтте арттан Ксавье келіп қалып, "Жоқ, мен тоқтатамын" деп садағынан бір оқ атады. Крэкстоун оны тосып алып өзіне бағыттайды. Бірақ Уэнсдей оны иығымен тосып, Ксавьені өлімнен қалқалайды. Ксавье басқаларын құтқаруға кіріседі. Әрі қарай Крэкстоун мен Уэнсдейдің шайқасы басталады. Крэкстоунның асатаяғы мықты болғандықтан Уэнсдейдің семсерін бөлшектеп тастайды. Крэкстоун жаны кіріп, Уэнсдейдің қозғалыс еркінен айырып, оны өлтіруге кіріседі. Осы уақытта Бьянка арттан келіп, тура жүректің тұсынан қылыштың қалдығын түйреп алады. Бірақ бізде Бьянка басты рөлде ойнамағандықтан Крэкстоун оның әрекетінен өлгісі келмей, тек Уэнсдейдің қадауынан өлуді жөн көреді. Түбінде Крэкстоун шыңғырып тұрып күл-талқанға айналады. Сол уақыттың бәрінде Лорал бір жерге барып тамақ ішіп келді ме, әлде Казвойстың видеосын көріп отырып қалды ма, білмеймін, әйтеуір ыңғайлы уақытын тауып Уэнсдейге тапанша кезеніп, жанрдың классикасы бойынша әңгіме айтып 2 сағат тұрады. Бір кезде тапаншаның ұңғысына бір ара қонады. Артынан 1000 шақты ара Лоралға жабылып, оны талай бастайды. Осы уақыттың бәрінде енді Уэнсдейге 100 оқ атып тастаудың орнына топас Лорал әрбір араны бір-бірлеп атып тұрады. Оның ақмақтығы біздің пайдамызға тиіп, зұлымдық осы сәтте жеңіле бастайды. Сонымен қатар арадан құралған Рамсты шақырып келген Юджинге де қошеметімізді ұрамыз. Әрі қарай Уэнсдей бітпеген ісін бітіру мақсатымен аяғындағы берцемен Лоралдың мұрнын тегістеп тынады. Біраздан кейін Невермор қақпасынан 3 керемет шығып келе жатады. Оның ішінде Юджин де бар. Осы кезде құшақтасуды жек көретін Уэнсдей бірінші рет құрбысы Энитпен құшақтасады. Ертесіне оқушылар бірінші семестрді аяқтап, қысқы демалыстарына тарап жатады. Уэнсдей бөлмесінде қалған заттарды жинап, романның соңғы бетін жазып аяқтайды. Бірақ сұрақ белгі қойғанына қарағанда әлі де шешілмеген жұмбақтардың бар екенін түсінеміз. Кейіннен Ксавье Уэнсдейге хабарласу құралы ретінде смартфон сыйлайды. Не де болса 21 ғасыр ғой енді. Артынша одан қоңырау күтпесе де электронды хаттар жіберсе де мәз болатынын айтады. Уэнсдей смартфонын шұқылап отырғанда ішінен белгісіз біреуден келген мынадай фотолар мен гифті көреді де, өзін әлі де бір тентектің аңдуында жүргенін түсінеді. Невермор төңірегі құпия мен шешілмеген жұмбақтарға толы. Тайлер мен Лорел Гейтс сол тентек құрған ойындағы пешка болды ма екен деген сұрақтарымен бірінші маусым көп нүктесін қойып, осы жерінен аяқталады.